Сәлеметсіздер ме? Мен Ұлытау облысы Жаңаарқа ауданы Ақерке бөбекжайының тәрбиешісі Ақтоты Аманбайқызы боламын. Бала бойында ұлттық құндылықтарды қайта жаңғырту мақсатында бөбекжайымыздың асық терапиясының маманымын. Қазіргі таңда қолданылып жүрген ұлттық ойынның бір түрі теңге алу ойынын сіздерге ұсынамыз. Балалар, бұл теңге алу ойыны. Ойынның шарты: сіздер мына теңгені кім жылдам, кім шапшаң алады, сол бала жеңеді. Жақсы ма? Мен қазір теңгені ортаға тастаймын. Әуен ойнайды. Кім жылдам алады, кім жылдам шабады, сол бала жеңіске жетеді. Түсінікті ма сіздерге? Иә. Қанекей, шап! Балалар, бұл бізде шертпе ойыны, иә? Шертпеде біз барлығымыз бас бармақпен, ортаңғы саусақпен шертіп отырып, бір бірімізді кім бірінші құлатады, сол бала жеңіске жетеді. Жақсы ма? Дайынсыздар ма? Иә. Жақсы. Сендерге бүгінгі ойынымыз ұнады ма? Иә. Біз қандай ойын ойнадық? Шертпе. Шертпе, теңге алу ойыны. Рахмет сіздерге, балалар.